Бұл жарнама батыс елдерінде кең танымал. Қарапайым, бірақ ноу-хау деуге тұрарлық өнім көпшіліктің сұранысына ие. Әсіресе кениялықтар оң бағасын беріп үлгеріпті. Кениялықтар әдетте жалаң аяқ жүреді. Климаттық жағдайы қолайлы, екіншіден елдегі әлеуметтік жағдайдың тұрақсыздығы себеп. Бала тез өседі, сәйкесінше ата-ананың жыл сайын жаңа аяқ киім алуға мүмкіндігі бола бермейді. Соның салдарынан бүлдіршіндерге инфекция таралып, аурушаң болып өседі. Тығырықтан шығар жол табылған секілді. Америкалық ерікті Джафет Апонда біраз уақыт кениялықтардың тіршілігін бақылап осындай шешімге келді. Халықаралық ұйым құрып, аяқ киім шығаруға демеушілер де табыла бастады. Балалар көбінесе аяқ киімсіз жүреді, тастармен шыныға басып, жарақат алу да әбден мүмкін. Көп жағдайда ауырып қалады, ал мен ұсынған аяқ киімнің тиімділігі зор. Мұндай бір жұптың құны $15 көлемінде. Көп жағдайда қалталы азаматтар ақысын алдын ала төлеп, кейін мұқтаж отбасылардың балаларына тарататын көрінеді. Бірінші кезекте әрине мектеп оқушыларына беріледі. Маған қатты ұнады. Әсіресе футбол ойнағандағы ыңғайлы, аяқтан түспейді. Жазғы аяқ киім 5 пен 15 жас аралығындағы балғындарға арналған. Ол 5 өлшемге дейін ұлғаяды екен. Ұлыма келгенде қатты қуандық. Сатып алуға мүмкіндік болмаған еді, көпке жетіп қалатын болды. Ортопед мамандар да мұндай аяқ киімнің пайдалы екенін дәлелдеп отыр. Біріккен ұлттар ұйымының мәліметінше, Кения халқының 42% әлеуметтік жағдайы төмен санатына жатқызылған. Сондықтан Джафеттің мұндай бастамасын қуана қолдап отыр.